Құрметті көрермендер, тікелей эфирде таң шолпан студиямызға келген қадірлі қонағымыз, Қазақ эстрадасының жарқын жұлдызы Абай Бегей бүгін студиямызда арнай сіздер үшін ән шырқайды. Қабыл алыңыздар. Шашына байлап бантигін, үстіне киген фартугін. Есімде біздің сыныпта әдемі бір қыз бар тұғын. Үлгілі еді шынымен, сабақтан мүлде қалмайтын. Мен одан әттен ол бірақ кітаптан көзін алмайтын. Ұмытқан жоқпын ол қызды. Есінде естеліктері өткенді жүректе мейлі өртесін. Абырой еді мектепте арқала оның сөмкесін. Он бір жыл өтті зымырап алыстап кетті арамыз. Қайда жүр екен бұл күнде ақпан тек таққан қара. Мектепте вальс билеген кезде ғашық болғансыз ау деймін. Қатты. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Жүріңіз, түрлетіңіз. Сұхбаттасай. Қош келдіңіз, түрлетіңіз. Әдемі ән болды, енді сырлы сұхбат. Мына бес кесе. Жоқ, негізі бағдарламаны жүргіземін десеңіз қарсылық жоқ. Мен ән шырқайын. Келіп отырмыз. Түрлетіңіз. Көңіліңіз қалай? Керемет. Қош келдіңіз. Осылай уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз бірінші кезекте. Енді керемет әннен бастадыңыз. Тақырыпқа сай ән. Мамырдың 25-і. Мамырдың 25-те жақындап қалды. Кіммен вальс биледіңіз? Кімге арнадыңыз мына әнді кезінде? Алғашқы махаббатыңыз есіңізде түсті ма мектепте? Бұл енді әрбір адамның өзінде болатын жағдай. Мектеп қабырғасында жүргенде қыздардың сөмкесін көтереміз жаңағы. Пол жуған кезде, еден жуған кезде, ұрысып қалатын кездеріміз болады. Ол кезде
біздің кезімізде жаң галстук тағат, фартук киетін, бантик тағатын, солардың барлығын осы әннің ішіне сыйғызған ғой. Шынымен де сөздер, сөзде мағыналы, әнде керемет екен. Енді Абай мырза, мектепте қандай болдыңыз? Мен негізі қатты тентек болмағанмын. Бірақ тентек болдыңыз, қатты болмасаңыз да. Тентек балдардың қасында жүрдім да, соларға еріп тентек болдым да. Жаңағыдай енді мектепте жүргеннен кейін ол кезде енді жас боласың, жаңағы ойнап бармайтын жерлерге барып қаласың, ауыл болғаннан кейін енді ауылдың балдары бір бірімен төбелесіп қалады. Сен төбелеспесең де солармен бірге таяқ жейсің, солармен бірге барасың деген сияқты. Балалық кез ғой енді. Енді ал қазір сыныптастарыңызбен жақсы араласасыздар ма? Бізде чат бар. Уа, әрине. Сыныптастар қалай аталады? Сыныптастар деген чат бар. Сол чатта бір-біріміздің қал жағдайларымызды біліп, қуаныштарымызды, қайғымызды ортақтасып, сол чатта әңгімені көп болады. Бірақ мен енді көп кіре бермеймін, себебі мен кірген кезде жаңағыдай чат толып қалады. 1000-2000. Иә, мен жаңағыдай темаға кіре алмай қаламын да. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар деп жазып, сол кезде тек қана сөйтіп істеймін. Түсінікті. Енді бүкіл Абай мырзаның сыныптастарына Таңшолпанның тікелей эфирінен, Таңшолпан төрінен сәлем жолдаймыз. Сізге жалын сәлем. Құрметті құрдастар, класстастар. WhatsApp чатында жауап бермесе, түсіндіңіздер Абай мырза не айтқанын? Өте көп жазады екенсіздер. Содан кейін Абай мырза үлгермей қалады жауап беруге. Ал енді шығармашылыққа көшейік. Шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Жаңа әндеріңіз туралы айтып өтсеңіз. Енді осы жылы мен сол жұмысымның барлығын сол Сымбат пен Нұрмұхамбетке бөліп жатырмын қазір. Біраз әндер жаздық, бейнебаян түсірдік, жақында сыныптас қыз, ұстаздар деген әнге Нұрмұхамбет пен Сымбат орындап шықты. Жақында бейнебаян енді алдағы уақытта дайын болады. Одан да басқа әндер жазу үстіндеміз. Және де бұлар енді вокалға бармаған әлі. Сол енді музыкалық сауатын ашып, шынымды айтқанда соларға көп көңіл бөліп, қазір өзіме әндерім тұр, жазуға уақыт жоқ, концерт, той, сонымен үлгермей жатырмыз. Енді продюсер болған Абай мырза әрине оңай емес. Қалай екен енді өзіңізге? Үлгеріп жатсыз ба? Үлгересің, бірақ енді қиын да болады. Оған енді кішкентай, олар кішкентай бір жағынан. Мен сосын жаңағыдай тойларға көп алып бармаймын. Тек қана концерттерге енді ұсыныстар болып жатыр. Құдай қаласа осы жылы осы басқа қалаларға, облыстарға, аудандарға концерт береміз деген ойдамыз. Соған дайындық үстіндеміз. Жақында Шәмші атамыздың ән кешіне шықтық үшеміз. Жаңғырған Маңғыстау деген әнді айттық. Жан анам концертіне қатыстық. Біраз әндеріміз жиналып та қалды. Жақында Сымбат осы сағындым анашымды деген әнді орындады. Одан кейін де бір 3-4 ән дайын тұр. Сол жазу үстіндеміз. Енді Құдай қаласа сол келесі апталарда бір жақсы-жақсы бір екі ән шығып қалады тағы да. Күтеміз әрине. Ал енді ән туралы айтып жатырмыз. Қандай сазгерлермен, ақындармен жұмыс істеп жатырсыз? Негізінен әлде жан жақтан аласыздар ма? Мен енді 2008 жылы Алматы қаласына үлкен өнерді бастап келдім. Ол кезде андай әндер болды. Ол сөзіне көп мән бермейтін кез болды ма? Біреу ән алып келсе, соны орындай беретінбіз. Сөйтіп жүріп мен аспан қарайында орындап қалдым. Оны жаман ән деп айтпаймын. Е, ол ән Қызылордалық дәуір сағындықтың әні. Бірақ енді көбісі айтты ғой, бұл не деген сөз, ол аспан қараймын жұлдыз санаймын деп. Бірақ бұл ән енді кең көлемде таралып кетті. Біреулер айтып жатады, тойдың әні деп жатады. Сол себептен мен қазір енді тойдың әндері емес, көп анандай жақсы бір тақырыптағы, сондай мағыналы әндерге көп көңіл аударып жүрмін. Бірақ енді тойдың әні де керек, біз енді қазақ болғаннан кейін тойшылық халықпыз, тойға барғанда да ән айтатын әндер керек. Екі жақтан да жасап жатырмын, таңдап жатырмыз әндерді. Көптеген композитордармен, ақындармен жұмыс жасап бастап жатырмыз бізді. Жақында Бауыржан Есебаевтың «Қарындасым, қарлығашым» деген әнді алып орындап шықты. Ол әнге бұйырса жақында бейнебаян. Түсінікті. Енді әнді таңдауда сіз өзіңіз таңдап бересіз бе балаларға, әлде қалай шәкірттеріңізге? Сіздің талғамыңызға байланысты орындай ма, әлде олардың да талғамы қалыптасып үлгерді ме екен қазірдің өзінде? Мен әрине барлығымыз бірге таңдаймыз. Бұл жерде Нұрмұхамбеттің әкесі мен інім Ибрагим, ол да жақсы таңдайды. Сөзіне де әуеніне де көп мән береміз.
әндер көп негіз жаза берсек, қазір енді ақындар көп біздерге жаңа интернет желісінен бізге жіберіп отырады. Осындай сөз бар, осындай ән бар, біз ішінен алып қараймыз. Сөздері қалай, әуені қалай, бірге таңдап, бірге жұмыс істейміз. Олар енді таңдайтындай неге келген жоқ жасқа әлі. 12-де, біреу 13-де берсе енді жаңағы дауыс өзгеретін уақытта келіп қалды. Сол себептен сондай уақытта тұрмыз да қазір. Енді бір құдай қаласа бір 3-4 жылдан кейін жаңағыдай әндерге көшеміз жаңағыдай. Махаббат шағыл деген сияқты. Ондай қазіргі әндеріміз біздің сол ана, әке, елге деген бір сондай әндер жазу үстіндеміз. Түсінікті, түсінікті. Ал енді бейнебаян туралы айтып жатсыз, жақында бейнебаян шығады деп. Кім түсірді, қай жерде түсірдіңіздер? Рахман Кенжебаев деген ініміз түсірді. Алматыда 146 мектепте. Сол қызым, Ажан Мұхамбет сол мектепте оқиды. Сол себептен сол мектепте түсірдік. Енді олардың жасына сай, сол ұстаздарға алғысын айтып, жаңағы рахметін айтқан сияқты, сондай бейне әнде, сондай бейне баянда сондай келем. Оқушылармен, ұстаздармен керемет ән өзіме қатты ұнайды. Енді барлығын ұнайды деп ойлаймын, енді ұстаздарға арналған ән Алматыда түсірілді. Түсінікті. Енді шәкірттеріңізге көңіл бөліп жатсыз, толықтай көңіл бөліп жатсыз. Көрермендеріңіз әлеуметтік желіге жазып, хабарласып, іздеп жатқан жоқ па? Ой, абай, көрінбей кеттіңіз ғой дегендей. Мен негізі көрінбей кеткенде былай концерттердің барлығында жүрім, бірақ жаңа ән шығарып жатқан жоқпын. Жаңа әндер, дайын тұрған әндер бар, бірақ жазуға уақыт болмай жатыр, бұйырса қолға аламын енді. Ол Нұрмұхаммед пен Сымбатқа да ұсыныстар көп түсіп жатыр, көрші Қырғызстанға шақырып жатыр концертке, бұйырса ол жаққа да барып келеміз. Және де Өзбекстанда қазақтар Ташкентке шақырып жатыр. Ол жаққа да барамыз. Осы жылы енді жоспар көп, құдай қаласа, біраз концертті береміз деп ойлаймын. Түсінікті. Енді жоспарларыңыз сәтті болсын деген тілегіміз бар. Бұйыртса жаңа әндеріңіз, жеке өзіңіздің жаңа әндерің шықса, Таңшолпанның төрінде тұсауын кесесіз деген ойдамыз. Енді Абай мырза, шамалы бір көңіл көтеріп, бір кішігірім ойын ойнап алсақ деген ұсыныс болып тұр. Қарсы емессіз бе? Ойнай алсам енді. Жігіттер, бокстың ойнап айтам. Жүріңіздер, өте оңай таңғы көңіл көтеретін ойын. Енді біздің Ирина бұл ойынның жүргізушісі, қинамайды. Жүріңіз, ары өте. Ал келіңіз, негізі интеллектуалды сұрақтарға қалай қарайсыз? Интеллектуалды ойындарға зияткерлік. Жауап беріп көрейік енді. Негізі ұнатасыз ба ондай ойындарды? Енді қалай айтсам болады десеңізші. Ойнап көрмедім енді. Жақсы, бұл енді қиын сұрақтарға ие ойын емес. Кім бастайды? Бастағанда ортақ сұрақтар қойыңыз, сосын біз жауап беріп тұрамыз. Жоқ, сұрақтар әртүрлі. Мына жаққа басқа сұрақтар, Абай мырзаға басқа сұрақтар. Негізі ойынның шарттары мынадай. Қазір бізде секундамер қосылады. Мен қойған сұраққа 5 секундтың ішінде жауап беріп үлгеруіңіз керек. Жауап беріп болғаннан кейін мына тетікті басасыз. Келістік қой? Келістік. Ал, кеттік. Олай болса өзіңізден бастайық. Қонақтан бастайық, иә. Абай мырза, К әрпінен басталатын үш қаланы атаңыз. Қостанай. К әрпінен бе? К әрпінен. Көкшетау. Болды, уақыт бітті. Бір әнін айтып қалды. Бір қала жетеді. Минус бір, негізі үш қаланы айту керек. Ал қандай қала жетеді? Ғалымжан, мен ойынды ойнатып жатқан, сен ондай фишкалар өтпейді маған. Жақсы, жақсы, көрейік. Жақсы, кеттік. Үш тілде қайырлы таң сөзін айтыңыз. Қайырлы таң, добре утро, good morning. Үлгірді. Жақсы. Мен де соны айтатын. Бір ағылшын шайтпайды. Енді дәл сұрақта Абай мырза ғой, қайтып айтсын. Жақсы, бір, екі, үш кеттік. Үш жануарды дыбыстап беріңіз. Қалай? Үш жануарды дыбыстап беріңіз. Сіз сұрақты түсінем дегенше уақыт бітіп қойды. Енді қонағын түзетіп қинамайық. Жақсы олай боласыз сіз. Мяу, гав-гав, муу. Бұны Абай мырзаға санаймыз. Жақсы, сізде минус бірден нөлге шықтыңыз. Сенде бір ұпай бар. Жақсы, ары қарай, мектепте жақсы көріп оқыған үш пәннің атауы. Әдебиет, орыс тілі және де қазақ тілі. Жақсы, есептеледі. Мектепте оқыған ұнатпаған үш пән? Физика,
география. Химия. Ұра салыңыз. Болды, оған бітті. Жақсы. Сізге жарасатын үш лақабат. Маған ба? Галек, Гала. Бауырым. Және уақыт бітті. Жақсы. Қонақ үйден қандай үш затты өзіңізбен бірге алып кетесіз? Қонақ үйде? Шыныңызды айтыңыз. Абай мырза күлді. Алмайды екен. Ол да саналады. Дұрыс шындық. Жақсы, келістік. Жұмыста табысты болудың кепілі? Тәртіп, ізденіс, шығармашылық. Сіз жақсы көретін үш әннің атауы? Аспанға қараймын. Мен жақсы көретін үш әннің аты. Үш сағат өткен. Айта салыш, бұлай айта салыш. Әннің бәрінде жақсы көремін. Әннің бәрінде жақсы көремін. Жақсы. Есеп келеді. Осы ойынды үш сөзбен сипаттаңыз. Осы ойынды Ирина Абай Мырза ғалым. Таңшолпан бағдарламасына қатысты үш сөз. Қайырлы таң. Таңымыз қайырлы болсын. Күшті-күшті, тағы-тағы. Жақсы, жақсы. Таңғы жеті деңіз. Ерте ояну, ерте тұру. Таңғы жеті. Болды, есептеледі. Тамаша. Мұнда ойының атын өзгерту керек. 5 секунд емес, 5 сағат. Тамаша. Жақсы, енді таңғы асқа жетін үш тағам. Әлі ойна батыр. Я? Бой, әлі ойна. Таңғы асқа. Асылған жұмыртқа, ботқа, жәйінде нан. Оның үстіне нан, оның үстіне май жағып деп. Толық нұсқасын әйттерсеңші. Қымбатты көрмен, бүгінгі ойынымыз осылай болды. Ойының ешбір шарты сақталған жоқ. Сондықтан да жеңпаз да жоқ, ұтылған адам да жоқ. Дегенмен, бірдей болды. Ең басты көтерінгі көңірге. Көтерінгі көңірге, дегенмен біз Таңшолпан қонақты сыйлаған бағдарлама. Сондықтан жеңпаз Абай Беге. Құрметті көрермендер. Қош жеттеріңізді аямаңыз. Абай мырзам, таңертең уақыт бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет. Көрермендерімізге әсем ән сыйладыңыз. Сүбелі сұхбат болды. Көңіл күйімізді көтердік. Әдемілеп ойын ойнап. Енді сізге шығармашылық табыс тілейміз. Бұйыртса, жаңа айтып өткендей, жаңа әндеріңіздің тұсауын біздің бағдарламада кеседі деген ойдамыз. Бұйырса, көп-көп рахмет. Жақсы жаңалықтармен жолығайық. Рахмет сізге, қайырлы таң болсын. Енді соңында біздің көрермендерімізге арнап, өзіңіздің таңғы тілегіңізді айтып жіберсеңіз. Қайырлы таң, қазақ елі. Әрбір шаңырақта қуаныш болсын, еліміз, елбасымыз аман болсын. Ендеше, ойынның қорытындысы ретінде, жеңімпазға арнаған сыйлық ретінде бізде тосын сый бар. Ол арнадағы жарнама.